қазақстанда бие сүтін ғылыми зерттеу институты ашылады 2014 жылға жоспарланып отырған бұл игілікті қазақстан мен германияның бірлескен жобасы болмақ бұл туралы берлинде өткен екіжақты кездесуде айтылды кездесу кезінде қазақтың ұлттық сусынын неміс кәсіпкері патенттеп алмағаны анықталды тек кумус деп неміс тауары ретінде тіркетіпті ал патент мәселесін болашақта қазақстандағы институт шешетін болады қазақтың ұлттық сусынына байланысты тосын жаңалық неліктен ең алдымен неміс жерінде жарияланды сауалдың жауабын сол елдегі тілшіміз айтып берсін қымыздан жасалған балмұздақ қы биез сүтінен дайындалған әйелдер косметикасы сияқты тауарлар батыста көп кездеседі елімізде де бұндай өнімдерді шығарудың және оның көлемін ұлғайтудың мүмкіндігі мол дегенмен қымыздан жасалған өнімдермен әлемді жаулап алудың ауылы алыс қымыздың халықаралық брендке айналуы да оңай емес германияға да қымыздың отаны қазақстанға да бұл жағынан терең ғылыми зерттеулер жетіспейді мына отбасылық өндіріс орны ганс цольманға мұраға қалыпты атасы қарапайым қазақ малшысының айтуымен қымыз ішіп туберкулез ауруынан сауыққан екен қымыздың отаны қазақстан екенін әлем біледі оны шығарып келе жатқаныма жиырма жыл болды үш қызым жеті немерем барлығымыз отбасымызбен осы шипалы сусынды тұтынамыз сондықтан менің қазақ еліне алғысым шексіз және қымызды өңдеу мен сақтаудың әдіс тәсілдерімен бөлісуге қашанда дайынмын бүгін біз қазақстандық әріптестермен алматыда қымызды бірлесіп зерттейміз деп шештік бірнеше жыл бұрын кәсіпкер болашақ бағдарламасымен германияның Штутгарт қаласында жылқы шаруашылығының экономикасы бойынша білім алып жүрген қазақстандық жас ғалым айтуған мұқашевпен кездескен айтуған дүниежүзілік сауда ұйымына кірмес бұрын еліміз бұл өнімді патенттеп әлемдік нарыққа шығару керек деп есептейді осылайша голландиялық ірімшік итальяндық пиццалар қатарында қазақ қымызы да тұруы қажет жалпы ғылыми институты қазақстанда да отырып шеше беруге болатын еді бұл жерде менің қарағаным жаңа айтып жатырмыз ғой біз европаға қарай еуропа технологиянын пайдаланатын болғаннан кейін ертең өнімімізді еуропада шығару үшін де яғни еуропаның дамыған бір технологиясын алуымыз керек та және барлығы осы жерде шығарылған дүниелер бар ғой біз оны қайтадан жасап жатпай сол бар нәрсені пайдаланып тек соны жақсартуды да әзірге бие қазақстанда өзге де сүт өнімдері деген тізім қатарынан ғана табылады сондықтан ғалымдар еуропалық әдісті қолдана отыра қымызды әлемге танымал етуге ниетті осы ғылыми зерттеу институтына біздің жас дәргер қауымдарды жас болашақтарды тартып со қалған бұрынғы кісі арқылы осы ғылыми институтын қайтадан қалыптастыруда сол so, орталық алматыда болады алматыда да бір кішігірім ферма болады жаңағы сүт пен қымыз дайындап беріп отыратын ал үлкен ферма а, біздің ойымызша қарағандыда болады астанаға жақын ретінде да қазір екі жүзге жуық сауым бием бар қазақстандықтар үшін бұл көп шығар бірақ менде бұдан артық өсіретін жерім жоқ күн сайынғы 600 жүз литр қымыздың жүз литрі ғана сатылады сондықтан маған қымыздың өзге де қасиеттерін терең білген артық емес қымыз құрамын зерттейтін ғылым институт ашылса отандық өнімнің өрісі ері сөзсіз екі жақтың кәсіпкерлері мен ғалымдарының пайымдауынша бұл өз кезегінде еліміздің дамыған 30 елдің қатарына қосылуға септігін тегізбек. дариға ташенова жанат эрнс жомарт ахметов берлин германия